берілген митинг міне рұқсат берілген. Мына именно шың-шыңдағы апайлар тұрсап жатыр, мына арсыздар. Неге ұстап жатсыңдар? Заңды митинг қой, неге ұстап жатсыңдар? Неге ұстап жатсыңдар? Рұқсат етілген емес па бұл деп? Е, заңды митинг қайда? Тоқаевтың, Назарбаевтың заңы қайда? Тұрмаңыздар, тұрмаңыздар, көрсін. Мұшын-мұшын көрсін. Әйел адамдарға қол көтеріп, барлығын басып тығып алып кетті. Мына жерде соборлар еш қол көтерді әйел адамдарға. Мына ағамыздың үстін жыртып қадымды. Бұл деген адам құқығына аяқ бастылық. Интернетті бұғаттап тастады, өшіріп тастады интернетті. Өйткені билік қорқып отыр. Осында мыңдаған адам келіп, өздерінің наразылықтарын білдіріп, қарсылықтарын айтады деп. Бірнеше көшеден бастап, полиция мен автозақтар толтырып тастаған. Халық жиналмасын деп. Өйткені бұл билік заңсыз билік. Бұл билік халықты тек қана күшпен ұстап тұрған, аманмен ұстап тұрған. Жемқор, ұры билік. Назарбаевтан бастап, соны құрған жүйесіндегі құлдар, шенеуніктер, жемқорлыққа салынған, сатқындыққа салынған, Қытай оларға қанша сұраса сонша береді. Өйткені Қытайға қарсы қанша. Ешқашан құлдыққа Қытайға жол бермеу керек. Мінекей қазір кіріп жатыр. Осы қазақтың шаңырағын қорғап қалған, жері қорғап қалған азамат. Міне сол Арон Атабектің бостандығын да біз талап етеміз. Басқа да саяси тұтқындардың бостандығын талап етеміз. Дұрыс қой ағайын. Өскелең ұрпақтың болашағын бұлыңғыр қылған мына Назарбаевтың жүйесі қол саясаты бәріне кінәлі.